Қарағанды облысында балаға қол жұмсаған тәрбиешіге қатысты тергеу амалдары басталды. Қызу талқыға түскен бұл бейне жазба 24 наурыз күні әлеуметтік желіге жүргізілген мониторинг жұмыстары барысында анықталған. Белгілі болғандай, бұл жай Табайқаласындағы 550 орындық Әдемі балабақшасында болған. Жекеменшік Нысан 2021 жылы ғана жұмысын бастапты. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 140-шы бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу басталды. Алдын ала тергеу жұмыстары барысында полиция қызметкерлерімен 20 жастағы күдікті анықталып, мойындау көрсетпеу белгілерін берді. Қазіргі уақытта оқиғаның мән-жайын анықтау бойынша тергеу жұмыстары жүргізілуде.